Тәуелсіздік құрдастары еліміз алғаш егемендік алып, елбасы салған сара жолға түсе бастаған шақта дүние есігін ашқан сәбилер бүгінде ат жалын тартып мініп, ел тірлігіне бесене араласатын атпал азаматтарға айналды. Солардың бірі семейлік Жалғас Оралбаев. 23-де жаспын демеген ол бүгінде өскелең ұрпақты білім нәрімен сусындатып келеді. Тәуелсіз елдің ұрпағы ел тағдыры жайында не ойлайды? Мұны келесі бейне материалдан біле аласыздар. Жалғас Оралбаевтың семейдегі медицина колледжінде математика пәнінен дәріс оқығанына 2 жылға аяқ басты. Еңбек жолын енді ғана бастаған Жалғас тәуелсіздіктің құрдасы болғанды ерекше мақтан тұтам дейді. Тәуелсіздіктің құрдасы болып отырған үшін біз әрине өз қатарлас достарымызға үлкен бақыттымыз деп санаймыз. Бекемдік танытпай, қайсарлық танытпай, жігерлік танытпаса ол нәрсенің тез қолдан ұстан кетіп жатқандығын талай осы қазіргі заманда көріп жатқан болатынбыз. Біз еліміз үшін болашақта не жасайық десек, сонда ғана біздің әр әрекет, әр қимылымыз, әр басқан қадамымыз, әр күндігі тіршілігіміз еліміз үшін пайдасын тигізеді деп ойлаймын. Жасы үлкен аға әріптестері Жалғастың пікіріне үнемі құлақ асып отырады екен. Өйткені ол өзінің ұжымда жауапкершілігі мол, тыңнан түрен салатын маман ретінде көрсете білген. Жалғас Шәріпұлы тәуелсіз елдің баласы ғой енді. Болашағы жарқын деп айтар едім, өйткені тәуелсіз елде туып, тәуелсіз елде жарқын болашағында тәрбиеленіп жатыр. Енді ол деген үлкен мәртебе, сондықтан ол жаңағы қызметінде тек қана өзін жаңағы білімділігімен, жауапкершілігімен, ұстаздық қабілеті бар, жаңағы магистрлік оқуында оқып жатыр. Тәрбиелік шара болсын, жаңағы сабақта болсын, үнемі үлкен жауапкершілікпен сабағына дайындалады. Жас маман үнемі алдыңғы қатарда болғысы келеді. Ол негізгі жұмысымен қатар бірнеше жылдан бері қалалық пікірсайыс клубына жетекшілік етуде. Сондай-ақ биыл Жалғас жастардың жыл көшбасшысы атағын иеленіпті. Алайда тәуелсіздіктің құрдасы бұл жетістіктерге тоқмейілсіп отырған жоқ. Ол еліміздің еңсесі тіктеле түсу үшін қолдан келгеннің барлығын жасауға қашанда дайынмын дейді. Сәруар Қабдолла, Милет Өмірханов, Семей.